Данияр Сүлейменов. Ең бақытты әйел. Не үшін қайғырасыз? Қайғыру, мұңға бату, уайымға берілу. Адам табиғатына тән нәрсе, бірақ қайғының да өлшемі бар. Орынсыз қайғы адамның алға қойған мақсатына деген талпынысы мен белсенділігін азайтып, адамның өзін бақытсыз сезінуіне алып барады. Адам өмірін көңілсіз ету арқылы айналадағы өмірдің ғажайып тұстарын көруден тосады. Өмірдің мәнін кетіреді. Орынсыз қайғы адамның болмашы бір қиындық үшін қайғыға салынуы немесе Абай атамыздың сөзімен айтқанда, мал дүние үшін қам жеуі, мұндай қайғыға салыну ардақты етіп жаратылған адам үшін өзін төмендету болып саналады. Адам үнемі қайғыға салынып жүре алмайтыны секілді қайғысыз да бола алмайды. Себебі өмір сынақтары адамды белгілі бір деңгейде мұңға батырмай қоймайды. Тіпті қайғының өзі де адам үшін сынақ болып есептеледі. Пайғамбарымыз былай деген: Алла тағала мұсылман құлының басына келген шаршап шалдығу, ауру сырқау, үрей, уайым, күйініш пен қайғы қасірет секілді қандай да бір ауыртпашылық себепті тіпті қолына немесе аяғына кірген кішкене тікен үшінде оның күнәларын жарылқап кешіреді. Демек, қайғының өзі сынақ болса, жоғарыдағы қағиданы негізге ала отырып, сіз сабырды қалқан етесіз. Осы сіз үшін қайырлы, мол сауап. Басыңызға қайғы келсе, ұмытпаңыз. Қиындықтан кейін міндетті түрде жеңілдік бар. Қараңғы түн артынан күлімдеп күн шығарып, қыстың қатты аязынан соң жадырап жас келерінде ескеріңіз. Демек, әрбір қиындықпен бірге сөзсіз жеңілдік бар. Иә, рас, әрбір қиындықпен бірге жеңілдік бар. Ақылды адам әрбір сәтін ақыреті мен дүниесінің пайдасына шешеді деген болатынбыз. Ендеше сіз де уайым қайғының өзін ақыреттік және дүниелік пайдаңыз үшін қолдануға тырысыңыз. Оның алғашқы қадамы орынсыз қайғыны тастап, одан құтылуға көмектесетін әрекетке көшу. Себебі әрекетсіздік, яғни уақытын босқа өткізу және бос нәрселермен шұғылдану адамды күнәға, азғындыққа итермелейді. Әрбір уайым қайғы ойлағыш кісі не дүние шаруасына, не ақырет шаруасына өзгеден жинақырақ болса керек. Әрбір жинақылықтың түбі кәніш, іс-әрекет, жұмыс болса керек. Енді олай болғанда үнемі уайым қайғымен жүре аламыз ба? Үнемі күлмей жүруге жан шыдай ма екен? Жоқ, мен үнемі уайым қайғымен бол демеймін. Уайым қайғысыздығыңа уайым қайғы қылдағы, сол уайым қайғысыздықтан құтылардың әрекет, іс, жұмыс табу керек, һәм қылу керек. Әрбір орынды қарекет өзі де уайым қайғыны азайтады. Орынсыз күлкімен азайтпа, орынды қарекетпен азайт. Абай 4-ші қара сөзі. Теннисон өзінің жақыны қайтыс болғанда, мен шұғыл еңбекке берілмесем, қайғының астында қаламын деген екен. Осындайда хәкім Абай атамыздың қарны тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын деген өлең жолдары еріксіз есімізге түседі. Ал күнәһар адам егер дер кезінде тәубе етпесе, түбі қайғы қасіретке душар болуы мүмкін. Орынсыз қайғының орнын ұлы мақсаттарға негізделген орынды уайым қайғымен алмастырыңыз. Оның әуелгісі Аллаға деген құлшылығыңызды уайымдау, яғни Алла тағаланың құзырында құлшылығым қабыл болды ма, жоқ па деген уайым. Осы нәрсе сізге ғибадатқа мұқият қарауға әрі құлшылықта тереңдеуге көмектеседі. Екінші, басқалардың бақытын ойлап уайым жеу. Оған сіздің ата-анаңыз, отбасыңыз, бала-шағаңыз, ағайын, туыс, құрбы, дос, тағы басқалар жатады. Мысалы, сіз ол қызыңызды еліне, жеріне, тілі мен дініне адал қызмет ететін салиқалы ұрпақ етіп тәрбиелеуді көздеп, осыны ұлы мақсат жолында уайым жеп, қайғы ойласаңыз, демек сіз бұл жолда барыңызды саласыз. Қандай қиындық болса да төтеп бересіз. Себебі ұлы мақсат жолында уайым жеп, қайғы ойлаған адамның Абай атамыз айтқандай қолға алған ісі мен шаруасы өздігінен жинақырақ келеді.
Өзіңіз ойлап көріңізші, әрбір әйелдің уайым қайғысы осындай болса, қоғамда қаншама салиқалы ұрпақ пен өзгелер үшін өмір сүретін небір алып тұлғалар жетіліп шығар еді. Сіз де, құрметті азаматша, осы қағиданы жаңғыртыңыз. Орынсыз қайғы емес, ұлы мақсат жолындағы уайым мен қайғы сіздің бойыңыздан көрініс тапсын. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қалдарыңыз қалай, қадірлі ізгі оқырман? Бізде келесі тақырып Алла тағала сізді жақсы көргенін қалайсыз ба деген тақырыпта болмақ. Ендеше менің арнама тіркеліп, келесі видеоны жіберіп алмау үшін міндетті түрде қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Сондай-ақ достарыңызбен де бөлісе отырыңыздар. Жақсы тыңдалым болсын. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух.